Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala aşrafil enbiyai vel mursalin. Nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ba'd. Бүгінгі дәрісіміз, бүгінгі сабағымыз сәкта. Сәкта сөзі оқу барысында демалуды сәл-пәл үзе тұрып, аз ғана кідіріс жасау деген мағынаны білдіреді. Ол шамамен алғанда 1 секундтық кідіріс. Құранда 4 жерде сәкта бар. Каф сүресінің 1-ші аятының соңғы және 2-ші аяттың 1-шісі сөз арасындағы. Айваджан қайима деп оқылады. Немесе айваджа қайима, яғни тоқтаған кезде айваджан деп оқымаймыз. Айваджа содан кейін 1 минут, 1 секундтық бір дем алып, келесі сөзді қайиман деп бастап оқимыз. Сәкта былай орындалады. Айваджан сөзінің соңында тәнвин әлифке ауысып, тәнвин айваджан сөзіндегі тәнвин әлифке ауысып, бұл әлиф мәд табиғи сияқты созылады да, демалуды сәл кем үзе тұрып, аз ғана кідіріс жасағаннан кейін қайиман сөзді оқылады. Егер аяттың соңы болған үшін тоқталатын болса, сәкті жасалмайды. Яғни айваджан сөзі тоқтаған кезде сол сәкті себебінен тоқтағымыз келетін болса, әлбетте рұқсат етілген, тоқтамай оқып кетуге де болады. Тоқтаған жағдайда айваджа деп тоқтаймыз. Айваджан деп тәнвин оқымаймыз. Екіншісі, яғни аяттың соңында, жалпы аяттың соңында тоқталатын болса, ол кезде сәкта болмайды, сәкта қағидасы болмайды да, бірақ кезген аяттың соңында тоқтап демалып оқуға ол рұқсат, ол белгілі нәрсе. Екіншісі, Ясин сүресінің 52-ші аятында мин марқадина хада сөйлемінде мин марқадина сөзінің оқылымдағы нун, сөзінің соңындағы нун жазылған секілді мәд табиғи ретінде созылады. Және сәкта үшін тыныс бөлініп, артынша хада сөзі оқылады. Яғни мин марқадина, яғни мәд табиғи секілді оқылады, әлифі созылып. Сосын бір дем алынады да, хада сөзі оқылады. Негізінде ол қағида бойынша да сол оқыла береді. Жалпы сәкта деген сөз ешқандай бір қағидаға қарсы келмейді. Мин марқадина немесе бір қағида болып кетіп тұрған жоқ қана өзі. Сол жоғары аталған қағидаларды күшейтіп бір келіп тұрған. Мысалы, мин марқадина хада деген сөз, мин марқадина тоқтап, хада деп оқуға рұқсат. Үшінші, Қиямет сүресінің 27-ші аятында вақила мән рақа сөйлемінде мән дегеннен кейін тыныс бөлініп, сәл кідіргеннен кейін рақа сөзі оқылады. Яғни ол асылында да солай оқылады. Вақила мән рақа, яғни сәкта. Төртіншісі, Мутаффифин сүресінің 14-ші аятында кәллә бәл рана әлә құлубихим сөйлемінде бәл дегеннен кейін тыныс белгісі, тыныс бөлініп, дегеннен кейін тыныс бөлініп, сәл кідіргеннен кейін рана сөзі оқылады. Яғни кәллә бәл рана әлә құлубихим. Құранда сәкта болған жерде аяттың астында сәкта немесе син белгісі жазылады. Яғни син белгісі жазылады. Жалпы бұл қатты бір қиналатын мәселе емес. Яғни оның белгісі Құранда белгісі болып тұрады. Немесе өзің демің таусылып қалған кезде аяттың соңында да тоқтау, немесе осындай бір мәселелерде тоқтап, кейін тағы жалғастырып кету, немесе тәнвинмен келгенде әлифпен тоқтау секілді мәселелер, ол жалпы бар нәрсе. Осы сәкта мәселесін түсінгеннен кейін екіншісі тилават сәждесі. Құран оқып отырған кісі арнайы аяттардың тұсына келгенде бірден маңдайын сәждеге тигізуге міндетті. Бұл аяттар сәжде аяттары деп аталады. Осы сәжде аяттарын оқығанда немесе естігенде жасалатын сәждені тилават сәждесі дейді. Құранның 14 жерінде сәжде аяттары кездеседі. Ағраф сүресі 206 аят,
Рағд сүресінің 15-ші аяты, Нахл сүресінің 49-ші аяты, Исра сүресінің 107, Мариям сүресі 58, Хадж 18, Фурқан 60, Нәмл 25, Сәждә 15, Сада сүресінің 24-ші аяты, Фуссилат сүресінің 37, Нәжм сүресі 62, Иншиқақ 21, Алақа сүресінің 19-ші аяты. Yani осы 14 жерде келетін тіләуат сәждесіне сәжде жасаймыз оққанда немесе естігеннен кейін, яғни аят толық оқылғаннан кейін немесе естіп болғаннан кейін тіләуат сәждесін жасауымыз керек. Ол тіләуат сәжделерін біз оны жатқа білеміз бе дейтін болсақ, жоқ. Ол Құранда оның өзінің белгісі болып келеді, андай стрелка сияқты аяттың соңында. Сол біздерге тіләуат сәждесі мағынасын береді. Жалпы негізі Құрандағы белгілермен, әлі де ештеңе оны бір қатты қазір жаттап не істейміз. Құрандағы белгілермен кітаптың мына соңында қандай белгілер, қандай мағына беретіндігін туралы айтамыз. Тіләуат сәждесіне байланысты ережелер. Сәжде аятын оқыған немесе естіген адамға тіләуат сәждесін жасау уәжіп. Сәжде аятының толығын оқу мен тек сәждеге байланысты бөлімді оқу арасында ешқандай айырмашылық жоқ. Сәжде аятының тәржімасын оқыған адам да сәжде жасауы керек. Ол жағын білмедім. Бір жерде, бірнеше жерде аяты оқылса, әрбір аятқа бөлек-бөлек сәжде жасалады. Ал егер бір жерде сәжде аяты бірнеше рет қайтадан оқылар болса, бір ғана сәжде жасау жеткілікті. Егер сәжде аяты намазда оқылып, сәжде аятынан кейін 3 аят оқып барып, рукуға баратын болса, бөлек тіләуат сәждесі жасалмайды. Намаздың сәждесі мен тіләуат сәждесі орындалған болады. Ал егер сәжде аятынан кейін 3 аяттан көп оқылатын болса, сәжде аятының артынша тіләуат сәждесі жасалып, кейін қайта тұрып оқуды жалғастырады. Яғни намазда егер оқып жатқан кезде тіләуат сәждесін білетін болсақ, және имам тіләуат сәждесін жасайтын болса, біз олардың артында боламыз. Демесе өзің намаз оқыған кезде намаз оқып жатып, аят оқып болғаннан кейін сәжде қыласың. Сәжде қылғаннан кейін тұрып, қайтадан Құран оқуыңды жалғастыра бересің. Кейін жаңағыдай руку, басқа жаңағы намаздың рүкіндер орындайсың. Тіләуат сәждесінің орындалуы. Тіләуат сәждесін жасалған жағдайда намазда қолды көтерместен бірден Аллаху акбар деп сәждеге жығылады. Сәждеде 3 рет Субхана раббил а'ла делінеді. Кейін қайта тұрып оқуды жалғастырады. Ал егер намаздың сыртында жасалған болса, түрегеп тұрған қалпында, яғни тұрған күйінде Аллаху акбар деп құлақ тұсына әкеледі де, сәждеге 3 рет Субхана раббил а'ла деп, сәждеге барғаннан кейін Субхана раббил а'ла деп 3 рет жасайды. Аллаху акбар деп тұрып жатқанда Сами'ана ва атa'на гуфранака раббана ва илайкал масир деп айтылады.